Vaksinanın sapalık tırısına, onun adamın densağlığına sәйкес келуі, ол медицина саласындағы ақхалатты абзал жандардың еншісінде. Ар діни тұрғыдан вакцинацияға ешқандай шариғат, Құран аят хадистері де қайшылық жоқ. Керісінше пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның хадистерінде де, Құранның аяттарында да Алла Тағала әрбір дерттің аурудың емін жерге жіберген дейді. Соны емделіңіздер дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның заманында да пайғамбарымыздан бір тахник деген сүннет амалы қалған. Яғни Пайғамбарымыз жаңа туылған сәбиге кішкентай құрманың бөлігін алып, өзінің аузына тигізіп, кейін сәбидің таңдайына басатын. Ересек үлкен адамдардың аузындағы бактериялар болады, соны кішкене тигізіп, жаңа туылған сәбидің организмі сонымен таныс болсын. Болашақта сондай аурулар, немесе басқа да бактериялар келген жағдайда қорғанатын иммунитеттің қалыптасуына себепкер болатындығын айтат қалымдарымыз. Ислам дінде сонымен қатар таңертең кешке оқылатын дұғалар бар. Осы дұғаларды оқыса тіл көзден сақталады, немесе басқа да сонда аурудан Алла Тағала сақтайды деген. Вакцинацияда сол ауырмаудың, жұқпалы аурулардың таралмауына алдын алатын жаңа шарты ретінде емделудің бір көзі.